16 жасқа толған балаларға арналған. Қайырлы кеш, қадірлі телекөрермендер, Маңғыстау телеарнасында өткен аптаның оқыс оқиғаларын тізбектейтін кезекші бөлім хабары. Алдымен облыста орын алған оқиғаларға қысқаша тоқталайық. Өңірде алаяқтар азаймай тұр. Алда барбайтындардың қатарының басым көпшілігі қыз-келіншектер. Каспий маржанына қол сұғатындар әрекеті тыйылар емес. Заңсыз әрекетке барған түпқарағандық үш азамат енді заң алдында жауап береді. Облыстық полиция департаменті көлік жүргізушілеріне ескерту жасайды. Енді көлігіңіздің дөңгелегін қысқыға ауыстырмасаңыз айыппұлар қалайсыз. Түнгі уақытта демалуға тиіс жасөспірімдер көше кезуден жалыққан емес. Ата-аналар неге жауапсыз? Тәнін саудалаған қыздар немесе түнгі көбелектердің кәсібіне қашан тосқауыл қойылады? Есірткіге тәуелділік те азаймай тұр. Оны саудалағандар мен пайдаланатындардың айыппұлы қандай? Осы және өзге де оқиғалар туралы толығырақ. Өңірде алаяқтық азаймай тұр. Олардың қатарында қыз-келіншектердің көптігіне де көз үйреніп барады. Полиция қызметкерлері жүргізген жедел іздестіру шараларының нәтижесінде Жаңаөзендік 26 жастағы тұрғын ұсталды. Ол Мұрзабекова Айдана Ержановна. Ол сеніміне кірген азаматтан осы жылдың 18 тамызында өндірістік мекемеге жұмысқа кіргіземін деп 300 мың теңге ақшасын алаяқтық жолмен алған. 23 тамыз күні де жалақысы жоғары жұмысқа орналастырамын деп 4 миллион 500 мың теңге ақша алған. Қомақты қаржы жымқырған әйел бұрында алаяқтық фактісі бойынша бірнеше рет сотталған. Қылмыстық кодексінің 190 бабы бірінші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу жұмыстары басталды. Жеңіл жолмен ақша табушы қыздар кәсібін әбден жолға қойып алды. Жаңаөзен қаласы өндірістік аймақта орналасқан Айпери саунасынан жезөкшелікпен айналысып жүрген Алматы және Тараз қаласынан келген жеңіл жүрісті қыздар ұсталып, Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 449 және 492 баптарымен әкімшілік хаттама толтырылып, айыппұл салынды. Түн жарында балаларын қараусыз қоятын ата-аналар әлі азаймай отыр. Қалада түн мезгілінде босып жүрген жасөспірімдер полицейлердің назарына ілігіп, олардың ата-аналарына айыппұл салынды. Рейд кезінде 37 жасөспірім анықталып, олардың қараусыз қалдырған 37 ата-анасы әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Яғни оларға Қазақстан Республикасы әкімшілік кодексінің 442 бабымен 2 бөлігімен хаттама толтырылды. Тақырып жалғастырамыз. Мына бейне жазбаны редакциямызға көрермен жолдады. Бейнероликтегі қоғамдық мүлікті сындырғандарды көріп, балалардың ойын алаңында қандай өші қалды деген сұрақ мазалады. Түн жарымда 29 шағын аудан 31 үй маңында бір топ жастар балалардың ойын алаңын қиратып жүр. Каспий маржанына қол сұғушылар азаймай тұр. Форт Шевченко қаласының тұрғын үйлерінің бірінен үш азамат қолға түсті. Toyota Prado және УАЗ автокөлігінен тінту кезінде салмағы 158 келі 42 дана бекіре тұқымдас балығы тәркіленді. Аталған факті бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 339 бабы 2 бөлігінің 2, 4 және 5 тармақтары бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Есірткіге тәуелділікте оны саудалайтындар да сатып алушылар да азаймай отыр. 11 қараша күні Жаңаөзен қаласы Бостандық шағын ауданында азамат ұсталды. Полицейлермен жүргізген тінту кезінде оның шалбарының қалтасынан марихуана тектес есірткі зат анықталған. Аталған мәселе бойынша хаттама толтырылды. Құрметті көлік жүргізушілері, көлігіңіздің дөңгелегін қысқы доңғалағына ауыстырмасаңыз, енді 14585 теңге айыппұлар қалайсыз. Бұл туралы облыстық полиция департаментінің баспасөз қызметі хабарлайды. Жауаптылар көлік иелеріне 1 желтоқсан мен 1 наурыз аралығында автокөліктерді қысқы доңғалақтармен жабдықтауды ескертеді. Жол қозғалыс ережелерінің осы талабын бұзған үшін Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 593 бабының 5 бөлігінде әкімшілік жауапкершілікке тарту көзделеді. Құрметті телекөрермендер, бұл өткен аптада болған оқыс оқиғалар. Естеріңізге салайық, Маңғыстау телеарнасы және Ақтау қаласы полиция басқармасымен бірлескен түнгі рейдтік шара апта сайын жалғасады. Олай болса, камераның объективіне түсіп қалып, айыппұлар қалағанша заңмен бекітілген ережелерді ескеріп жолда сақ болып жүрейік. Келесі дүйсенбіде Маңғыстау арнасында көріскенше аман болыңыздар.